Ассаламу алейкум, эфирде білу маңызды хабары. Ертең елордамызда Астана Медиа Уик 2018 қазақстандық медиа аптасы басталады. Орталық Азиядағы ең ірі медиа оқиға бұл екінші рет өткізгелі отыр. Дәстүрлі шараның маңызы қандай, оған кімдер қатысады, қандай тақырыптал қамтылады. Осы және өзге де сауалдардың жауабын бүгінгі бағдарламадан білетін боламыз. Студия қонағы Қазмедиа орталығы корпоративтік даму бөлімінің басшысы Айбол Арғынғазинов. Айбол Арғынғазылы, қош келдіңіз. Рахмет. Құрметті көрермендер, экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласып, тақырыпқа байланысты сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Айбол Арғынғазылы, жалпы осы Астана Медиа Уик шарасы екінші рет өткізілейін деп отыр. Осы биылғы шараның ерекшелігі қандай? Расында да, өткен жылы Астана Медиа Уик қазақстандық медиа апталығы үлкен табыстармен өткен болатын. Осы тәжірибені көре отырып, бұл шараны дәстүрлі түрде өткізілуге шешім қабылдады. Сондықтан да ағымдағы жылдың 26-28 қыркүйек аралығында бұл шара екінші мәрте өткізіледі. Биылғы жылдың өткен жылдан басты айырмашылығы, ерекшелігі деп айтуға болады, ол қазіргі таңдағы бақтың трансформациясы. Цифрлық медиаға көшу мәселелері. Қазіргі біздің қоғамымыз бен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, медиа саласының мамандары осы диджиталдық технологияларға көшуге қаншалықты дайын. Ол дәстүрлі баспа бақ болсын, ол телевидение болсын, жаңа форматтар мен цифрландыру мәселелері қамтылатын болады. Кеңінен бұл өзі біздің жүргізіп жатқан мемлекеттік бағдарламаға да, цифрлық Қазақстан бағдарламасына да, жалпы біздің еліміздің негізгі стратегиялық басымдықтарына да сәйкес келіп отыр. Енді біз білеміз, былтыр бұл шараға 2000-нан астам бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Пікір алысты, бұл керемет бір таптырмас бір алаң болды десек қателеспейміз шынымен де. Енді көптеген түйткілдердің түйіні тарқатылды. Әсіресе аймақтағы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері бұл шарадан кәдімгідей бір шабыт алды десек артық айтпаймыз. Енді осы биылғы шараны жаңа айтып кеткеніңіздей цифрлық тұрғыдан дамыту. Осындай шара жалпы отандық бұқаралық ақпарат құралдары на қандай әсер береді деп ойлайсыз, маман ретінде, ұйымдастырушы ретінде? Әрине, бұл шараның күтілетін мультипликативтік әсері өте жоғары. Өйткені қазіргі кезде жаңа технологияларды қолданбай, жаңа технологиялар арқылы ақпаратты жылдам жеткізбей, ақпарат құралдарының бәсекеге қабілеттілігі жоғары болмайды. Сондықтан да осы мақсатта біз цифрлық технологияларға ек артып отырмыз. Бұл жерде ең біріншіден біздің іс-шарамыз контент өндірушілерге пайдалы болады деп ойлаймыз. Өйткені біздің ашық продакшн питчингте жаңа бір соны жобалары бар продакшн компаниялар келе отырып, нарыққа өзінің өнімдерін шығару жайлы ұсыныстарын айтып жататын болады. Мысалға айтатын болсақ, өткен жылы Қазақстан ұлттық телеарнасының басқа да арналардың эфирінен көрсетілген материалдардың бірқатар бөлігі осы продакшн питчингте компаниялардың бірінші басшыларына тікелей айтылып, соның нәтижесінде жеткізілген келісімдер арқылы эфирге шыққан болатын. Бұл бірінші пайдалы аспектісі деп айтамыз. Ал екінші пайдалы аспектісіне тоқталсақ, ол біздің отандық және шетелдік телеарналардың бірінші басшылары мен белді мамандарының қатысуы. Бұл біріншіден мамандардың кәсіби біліктілігін арттыруға көмек көрсетері заңды. Екіншіден, олардың пікір алмасуына да мүмкіндік береді. Сондықтан бірінші күн, осы форумның бірінші күні контент маркетте белгіленгені тегін емес дейсіз ғой, иә? Осы туралы айтып берсеңіз. Контент маркет шарасы өткен жылғы тұжырымдамалық тұрғыдан болсын, өткен жылғы форматпен үндес келеді. Бұл жерде барлық қазақстандық ынта танытқан мемлекеттік, жекеменшік, коммерциялық арналардың өкілдері өздерінің көрмеге өздерінің өнімдерін, өздерінің компаниялары жайлы ақпаратты орналастыра отырып, ол көрмеге келген адамдарға өз арнасын, өзінің компаниясын таныстыратын болады. Және осы арнаға қызығушылық танытқан кез келген продакшн компанияның өкілі сол арнаның тұғырына барып, өздеріне қажетті ақпаратты алады. Бұл біріншіден. Ал екінші аспектісі, осы іс-шараның соңында екі форматтағы
продакшн питчинг өтетін болады. Продакшн питчингтің барысында әртүрлі продакшн компаниялар ашық және жабық форматта өздерінің қалауына байланысты, өздерінің көкейінде жүрген қандай да бір бағдарламаның жобасын халықтың сарасына, сондай-ақ сарапшылардың сарасына, арналардың бірінші басшыларының назарына ұсынатын болады. Сәйкесінше іріктеліп алынған жобалар осы жылғы маусымның болмаса келесі жылғы маусымның барысында эфирден көрсетілетін болады. Енді әрине бұның нәтижесін көріп те жатырмыз. Былтырғы көптеген келісім шарттың нәтижесінде көптеген сондай дүниелер, яғни отандық арналардан көрсетіліп жатыр. Әрине бұл жердегі келісім жалпы осы бірінші күнге байланысты біз былтырғы мен тағы да салыстырып өтетін болсақ, былтырғы шарада шетелдікте әріптестеріміз көп болып, көптеген осындай семинар, тренингтер өткізді. Биыл бұл шара жалғасын таба ма? Шетелдік әріптестердің келуі күтілген. Қазіргі уақытта алыс және шетелдік компаниялардың өкілдері, продакшн компаниялардың өкілдері келуі жоспарланып отыр. Атап айтқанда Өзбекстан мемлекетінен, Сингапурдан, Даниядан, басқа да мемлекеттерден келушілердің қатысуы күтілген. Ал осындай семинар тренингтер, яғни бұл жерге, бұл шараға кез келген, жаңа айтып кеткендей, студенттен бастап, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, басшылары, журналистері кез келген сол қалам тербеп жүрген азаматтарымыз қатыса алады. Әрине, алдын ала аккредитация бойынша барлық ынтаптанытқан адамдарға біздің есігіміз ашық. Олар осы үш күннің барысында өтетін барлық шараларға қатысалады. Қатысу тегін ашық форматта өткізіледі. Ол тек қана ақпарат саласының мамандары ғана емес, барлық ынтаптанытқан азаматтарға қызметтер орталығының есігі ашық деп айтқым келеді. Осы шара барысында осы аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының форумын өткізу жоспарланған. Осыны неге ерек өткізіп жатырмыз? Енді жоғарғыдағы айтылып отырған мәселелерді шешу үшін бе? Қандай мәселелер бар қазір кездері осы аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарын дамытуға байланысты? Расында да бұл өте өзекті мәселе, және аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының форумы дәстүрлі түрде өткізіледі, жыл сайын өткізіледі. Осы өткен жылдан бастап Астана Медиа Уик аптасының бағдарламасына кіріктіріліп, осы аптаның шеңберінде өткізілуі жоспарланған. Неге біз бұл форумды осы бағдарламаның ішіне кіргіздік деген заңды сауалдың туындайтын орынды? Өйткені бұрындары аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, баспасөз қызметінің өкілдері келіп, өз арасында пікір алмасып, өз арасында өзекті мәселелерді көтеріп қана кетіп жүретін болса, бұл форумға қатысу барысында бұл Астана Медиа Уик апталығының үш күнде де қатысу мүмкіндігіне ие болады. Олар тек қана өз ортасында емес, жалпы ақпарат, масс-медиа саласындағы кәсіби тұрғыдан қандай жаңалықтар бар, қандай әлемдегі өзгерістер бар, осылардың барлығынан хабардар болып, жаңа ақпараттардың ағынын өздерінің саналарына түйе отырып, жаңа бір импульспен, жаңа бір энергетикамен өз туған жерлеріне қайтадан оралып, жаңаша бір дамуға серпіліс береді деген біздің ойымыз бар. Өйткені енді былтырғы тағы да салыстырмалы түрде айтатын болсақ, былтырғы қатысқан осы аймақтың бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бір талай жаңалықтарды түртіп алып кетті енді өздеріне. Шынымен де аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары оқшаланбай жалпы жағрапиясын кеңейту туралы да сөз болды шынымен де бұл жерде. Сондай-ақ цифрлық технологияларға байланысты да көптеген мәселелер талқыланды. Енді оның нәтижесін болашақта көре жатамыз, қазірде көріп жатамыз. Ал енді осы блогерларға байланысты. Былтыр, мысалға, еліміздің және отандық блогерларымыз өздерінің дәрістерін өткізді. Осындай шара биылда қамтыла ма? Біздің шараның расында да білім беру компоненті көзделген. Ол өткен жылғы форматтан сәл кеңейтілген түрде өткізіледі. Біріншіден орталық мемлекеттік органдардың, жергілікті атқарушы органдардың баспасөз хатшыларына арналған семинарлар. Екіншіден құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне арналған қоғаммен байланыс бойынша семинарлар. Бұлтыр бұндай болған жоқ бұлтыр? Бұлтырғы жылдан басты ерекшелік осы. Жалпы біздің қазіргі таңдағы өзекті мәселенің бірі ол біздің әскери құқық қорғау органдарының қызметкерлері өздерінің саласының жағдайына байланысты көбіне ақпаратты нақтыланып, ақпаратты дайындап, толыққанда материал алғанша қоғамға жабық болып жүрді.
осы мәселе өзіңіз білесі өткенде мемлекет басшысы да көтерді, басқа да деңгейлерде көтерілді. Яғни кез келген мемлекеттік органның ашықтығы секілді құқық қорғау органдарының да қоғаммен байланыста, жұртшылықпен байланыста ашық болуына байланысты осы саланың өкілдеріне жұртшылықпен байланыс жөнінде семинарлар өткізілетін болады. Былтыр қателеспесек, ішкі саясат басқармасының жетекшілері мамандары болды. Солай ғой, биыл сол ауқымды кеңейтіп жатырмыз. Сол ауқымды кеңейтіп жатырмыз. Және екінші бір тағы маңызды айта кететін аспект, ол жоғарғы оқу орындарындағы медиа білім беру мәселесіне арналған семинарлар барлық журналистика факультеттерінің, журналистика кафедраларының меңгерушілерінің, профессор оқытушылар құрамының қатысуымен, жалпы академиялық ортаның қатысуымен өтетін болады. Яғни бұл жерде біз медиа саласының білім алып жүрген жас тәлімгерінен бастап, сол салада әбден танылып жетіліп піскен кәсіби мамандарға дейінгі аралықтағы адамдардың тобын қамту арқылы жалпыға бірдей пайдалы шара өткізуді негізгі мақсат ретінде санап отырмыз. Яғни бұл жерде пікір алысу алаңы, одан кейін ғылыми түрде жаңағындай өзіміздің отандық журналистика саласындағы жетістіктермен кез келген жаңа мамандарымыз өз бөлі салады дейсіздер ғой. Өздерімен. Ал енді медиа талкс дегеніміз не? Бұл шараны не үшін ұйымдастырып жатырмыз? Медиатокс расында да қажетті шара. Өйткені бұл жерде өткен жылдың форматы бойынша әр салада табысқа жеткен адамдар өзінің табысқа жету құпиясымен бөлісетін болады. Өткен жылы ақпаратқа тақырыбын арналса, биылғы жылы жаңа мен сізге айтып өттім, цифрлық технологиялар, біздің цифрлық болашақ мәселесі көзделетін болса, бізде осы тақырыпқа орайластырып болашақ мамандықтар деп атап отырмыз. Бұл жерде жалпы қызығушылық танытқан барлық азаматтар, оның ішінде жастар категориясы белсенді түрге қатыса алады. Ол жерде өзіңіз білесіз, қазіргі кезде әлемдік экономикадағы, әлемдік нарықта конъюнктураның өзгеруіне байланысты мамандықтардың бір қатары цифрлануына байланысты көптеген мамандықтар сұранысқа ие болмай қалатыны белгілі болып отыр. Жаңа мамандықтардың пайда болатыны да нарықта белгілі. Осыған байланысты болашақта қандай мамандықтар болады? Жалпы болашақ әлемнің бет-бейнесі қандай болады деген глобалды тақырыптарға дейінгі аралықта сөз қозғалатын болады. Бұл жерге белгілі сарапшылар, өз саласының белгілі мамандары, экономика бойынша Рахым Ошақбаев, жас білім саласының өкілдері Нұрмұхамед Досыбаев қатысатын болады. Сонымен бірге журналистиканың белгілі маманы Ләззат Танысбай, өмірді продюсерлеу бағдарламасы бойынша Нариман Қойшыбаев, Томиристің рөлін сомдаушы Альмира Тұрсын. Яғни жан жақты дейсіз ғой. Жан жақты фантаст жазушылар, экономистер, журналистер, әртүрлі қоғамға қызықты мамандық иелерінің қатысуы арқылы біз біріншіден қандай мамандықтардың болатын жастарға, жалпы қоғам өкілдеріне бағдарлап беретін болсақ, екіншіден осы мамандықтарды, жаңа мамандықтарды игеруге азаматтарды шақыратын боламыз. Былтыр мысалға криптовалюта төңірегінде өрбіді бұл тақырыптар. Солай ғой. Биылғы шара көріп отырмыз, өте ауқымды, қызықты екен. Енді жалпы осы тіркелу аяқталып қалды ау дейміз, иә? Әлде мүмкіндік бар ма? Өйткені сіз айтып отырсыз, қаншама міне қызықты тақырыптар көтеріліп отыр. Қазіргі отырған көрермендеріміз бізді көріп отырып, тағы да бір келуге ниеттері болса, мүмкіндік бар ма тіркелу? Әлде аяқталды ма? Әрине мүмкіндік бар. Олар сайтта тіркелу арқылы немесе ұйымдастырушыларға хабарласу арқылы кез келген уақытта осы іс-шараның қатысуына бір күн қалғанда кемінде тіркеліп келуіне барлық жағдай жасалған. Жаңа сіз айтып кеттіңіз, биылғы жылы тағы да диджитал форум өткізілетін болады. Бұл жерде жалпы бақтың трансформациясы, цифрлық медиалар, цифрлық әлем тақырыптары кеңінен қозғалып, Яндекстің негізін қалаушы Аркадий Волождан бастап көптеген белгілі спикерлер. Өте қызықты болады дейсіз ғой. Келіңіздер, көріңіздер, қатысыңыздар дейсіздер ғой. Айбол Арынғазыұлы, сұхбатыңызға рахмет. Тұшымды ақпарат бердіңіз. Ал біз, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Ертең Астанада Қазмедиа орталығында Астана Медиа Уик 2018 қазақстандық медиа аптасы басталады. Үш күнге созылатын шара еліміздегі медиа саласының дамуына мол мүмкіндіктер береді деп сенеміз. Бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бейсенбіде кездескенше аман сау болыңыздар.